Қоғамдағы татулық толағай табыстардың кепілі. Мұны тәуелсіздік жылдары еліміздің тәжірибесі анығын қартты. Сондықтан президенттік сайлау сан ұлыстың өкілдері мекен еткен мемлекетіміздегі тұрақтылықты сақтау мақсатында қолға алынып отыр, дейді оралдық Елена Киянская. Білім білігі жоғары педагог, көп жылдан бері жастар бойында отансүйгіштік қасиеттерді қалыптастыруға үн қосып келеді. Сайлауды қазір өткізудің маңызы жоғары. Ел болып бірігіп, дұрыс таңдау жасағанымыз жөн. Бұл 130-дан аса ұлт пен ұлыс өкілдерінің басын қосқан бір халықтың баянды болашағының кепілі. Уақыт талабынан туған сайлау елдегі тұрақтылық пен татулықтың тұғырын бекіте түсетініне сенімдімін.